Бисмиллахи рахмани рахим. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Мәзһәб ұстану бұл қарапайым сөзбен айтатын болсақ, мақсатқа жетелейтін жол. Ғұламаларымыз егер жәннатқа жету бұл дүниедегі қарапайым сөзбен айтқанда таудың шыңына шығу дейтін болсақ, әлгі төрт мәзһәб иелері сол таудың шыңына шығатын жолды жасап беріп кетті деп түсіндіреді. Ал енді сен таудың төменінде тұрсың, мақсатың сол шыңға шығу ма? Саған жасалып қойған жол бар. Жоқ, сен оған қарамай, мен өзім шығам дейтін болсаң, онда сен таудың үстіне шығатын, сенде бір құрал саймандар болу керек. Және де сол істі істей білуің керек. Егер істей алмасаң, мақсатқа жете алмайсың дейді. Сол үшін де адам баласы жоқ, мен мәзһаппен жүрмеймін, мен Құран сүннетпен жүремін дейтін болса, ол мақсатқа жету үшін ода әлгі айтқан құрал саймандар болу керек. Ол дегеніміз дінді толық түсінетін адам болу керек. Құранның үкімдерін, хадистегі қайсы үкімі жойылған, қайсы одан кейінгі айтылған хадистер, соларды білу керек. Яғни құрал сайман деген ода білім болу керек. Егер білімі болмайтын болса, оның сол шыңға шығуында ол үшін көп деген бөгеттер болады, кедергілер болады. Бәлкім жете алмай қалуы да мүмкін. Ал енді ешкім неге өз алдыңа шыңға шықпадың деп сұралмайды. Бізде мұқаллид және де мүжтахид деп адамдар екіге бөлінеді. Мүжтахид адамдар сол шыңға шығатын жолды жасап беріп кеткен кісілер. Ал енді мұқаллид деген сол кісілерге еліктеуші ерушілер, олар қияметтің күні неге сен өз алдыңа жол жасап шықпадың деп сұралмайды. Өйткені оған ашық дәлел пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның кезіндегі сахабалар. Әр қайсысы да толыққанды білім игеріп, ғалым болып жетілген емес. Өзінің жұмыстарын істеп жүре беруші еді. Бір мәселеге тап болған кезде келіп пайғамбарымыздан сұраушы еді. Пайғамбарымыз өмірден өтіп кеткеннен кейін ол кісінің сахабалары бар. Білімін, мирасын ары қарай жетілдірген сол кісілерден келіп сұраушы еді. Бір қызығы бұл тұста кейбір сахабалардың пікірі бір мәселеде екеу болушы еді. Сонда бір топ сахабалар Али радиаллаху анхудың пікірін ұстанып, сонымен жүре берсе, енді бір сахабалар Ибн Аббастың ұстанымымен шектелген. Ол деген сөз бір-біріне қарама-қайшы деген сөз емес. Яғни исламның тармақтарында. Ал негіздерде сахабаларда, ғұламаларда барлығында бір ауыз сөзге келіскен. Сол үшін мәзһәб ұстану деген сөз бізге сол жол көрсетіп беріп кеткен мүжтахид ғалымдардың жолымен емін еркін сол жолмен мақсатқа жету жолында жүру деген сөз. Ал егер өз басыммен жоқ, мен мәзһәб ұстанбай, мен Құран сүннетпен жүремін десе, онда ода сондай мүмкіншіліктер болу керек. Яғни мүжтахид дәрежесінде болу керек. Thank you.